Ал кеттік, бастайық. Ал баршалықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Райым. Біз бүгін бір модқа обзор жасаймыз. Ол біріншісі, короче, мен осындай модқа, әйтеуір, осындай өзім жазып алдым енді потолок. Сіздерге бірінші мынаумен, мынау керек, бұны аласыздар, кайфовать етеді. Ой, блядь, ойнайтын деп бірінші осыны аласыздар да, анау тұрған ақшаны мына жерден бүйтіп аласыздар. Лола деген әдемі потолок, енді сүйсініп қаласыздар. Мына жерге қоясыздар, жартысын көрсін, жартысын көрсін, достар. Короче, би деп қой, қоя достар. Мен обзорға жоқпын негізінде, сосын видеоны қалай түсіріп жатырмын, біртүрлі болып шықса, білмеймін, енді көреміз. Мінекей, мына қараңыздар, осындай мод. Біз кайф, кайф, кайф қой. Міне, мынандай ноутбук бар, Dell-мен шақ шақ отырамыз, эссе, рахаттанасыздар ғой. Өмір ғой мынау, өмір. Мінекей, пата еще одна қосылады, міне, уже өседі бұл. Ал енді тағы да мод. Енді бізге, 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 камера бірінші. Міне, осындай. А, айтпақшы, айтпақшы, айта ғой, болмайтын пиво айтасың, кешіріңіздер. Так, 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 не бар өзі бір, короче, осындай ғой мод. Жарайды, ал, достар, сіздермен болған мен, Райым. Видео осы жерден бітті. Е, прикол, бірден бітіреді ғой. Сосын актив ма болып кетті ғой, дұрыстап көтерсеңдер ше. Так, так, мысалы, гитара не істейді? Не істейді? Ош, көрдің ма, тоңдырып тастаған өткен күні, қорап соғып қалды бізде. Өйстіп гитара тартасыңдар, қосып. Так, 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 тағы не? Ванна заттар ғой, міне, қарасаңдаршы. Вот кайф, кайф, кайф. Мына, міне, кресло мынау и мынау Xbox сондай ғой. Так, тағы мына игровой компьютерный стол, міне, кайф. Келесі видеода отырамын, видео саламын енді. Жынды ма, жынды ма, жынды ма? Көп орын алып тастамайды енді, алса, үш блок алады өте. Бұны өлі, өлі. Бетке қарай. Бетке қарату қиын, достар. Ертесіне бәрі, достар, қарап қалған жоқ та, кетші. Сен қарамасаң, мен өзіме қарамай өйстіп. Істеп, ой. Ой, бля, модтарға шет шетінен қосып не істеп? Бәзі, бәзі, бәзі қараталмайды деп ойлады ғой компьютер. Ұялып қарай салады, молодец. Так, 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 мынаны қарамасаң, қарамайшы, кетші, өліп кетемін, керек емес. Міне, осындай компьютер стол бар, кайф. Ой, кетші. Ой, бля, жарайды, осындай мод. Короче, мынандай кайф. Міне, отырып алып, не, заставкалар қайда десеңдер, қазір азан қылып алайыншы. Ай, көрсетесіз. Ойбай, мынаған бірдеңе келіп ғой. Міне, мындай дұрыстап қарап алыңдар. Міне, резко мен модтар жасай алмаймын мындай дұрыстап. Негізінде, міне, міне, мына жақта камера бар. Ютубқа видео салған кезде өйстіп осындайларды қолдан. Иә, қолдануға болады әйтеуір. Әдемі мод. Өткізуге кеңес беремін. Жақсы әйтеуір. Жақсы болса болды ғой маған. Бірақ обзор дұрыс жасамаймын, достар, иә. Міне. Түсініп тұрсыз ғой, мынандай бар, кайф қой. А ескі модта біз қалай ойнайтынымызды білесіздер ма? Кәдімгі компьютер оқып қойып ойнайтын едік. Қазір өзгеше менікі. Өзгереді ғой адам дейтін, өзгеру керек қой. Өзгермесе, мал болып қалады ғой. Міне, маған десең, теңіз ойнайсың ғой, ладно, кайф, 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 от души, кайфовать хочу деп тұрасың да, қалай өледі. Мынау бұрық қой, бұл. Мынау, мынау, мынау. Әйтеуір бар болғанына шүкір дейік кетейік, достар. Так, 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 тағы не бар? Мынау не тағы? Лампа екен мынау. Не бәле? Ай. Қазір мыналар керек емес, лақтырып тастай салайын. Әдемі ғой енді мод дейтін. Маған десең, мынандай видео салуға Дейлиннің видеосы. Жатып, мен шаршадым, өзіме демалатын орын жасадым деп, бүйтіп кайф, кайф деп. А бассейн, бассейн, фу, мәнсіз ойнайтын. Бар болса көреміз. Міне, сағат бар, телевизор бар. Біз көрмеген заттар бар ғой, міне, там не, шашлык пісіретін бар, мынандай бар, телефон бар. Тағы, тағы, тағы заттар көп. Және әдемі енді. Өткізуге кеңес беремін. И еще мынау. Еще мынау же кайф қой мынау енді, мына мод. Мына мод дегенде мына зат. Міне, осы енді. Мысалға, мынаны қойдым. Мен мына ішінде заттарды ала берейін енді. Бәрібір көрсетемін ғой. Мынаны қойсаң, кайф, мына қарасай. Пипец, оны пипец. Ой, ал енді давай көрейік сені. Осылар, бұл нелер, короче. Сіз болған не істей аласыз, қараңыздар. Ей, мал қаяққа қашып жүрсің? Бүйтіп қарайсыздар, ақша бересіздер. Анау любой зат береді. Бірақ маған заттар басып. Міне, мысалға, мынаны сатып ала аламын, міне. Қараңыздар, міне, забор. Мен жақсы әйтеуір мод. Ал енді мынау ше? Мынау не тағы? Үй жақ қоясың, қайтесің? Мынау қозғалмайтын адам. Мынау, мынау жоқ, бағана қасқыр тоқтай. Ол сенің көкең емес десе. Мынау тағы не? Мынамен бірдей ғой мынау. Ей, тоқтасай. Мынау ше? Қозғалмайды жақсы. Ой, бля. Ал енді. Енді көрейік. Ош. Не болды? Қара негер болыпсың ғой, күннің астында жүре беріп. WhatsApp ма неге деп. Мынау ше? О, ө? Жетіне бай болған дейсің ғой. Так, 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 так. Мыналар керек емес, керек емес, керек емес. Так. Мына ше? Ойбай. Өлә. Өлә құрсын, кетейік. Бағанағы динозаврға. Ош, маршмеллоу не істеп жүрсің, не? Ой! Өлә, әдемі болып тұр ғой мына. Ибі, кән, кән, тағы басқаларын көрейік, кән. Мыналарды алып алайын енді, ұят болар енді. Кішкене мыналарды таяу керек қой енді. Кән, мынау ше? Ей, ауыз. Кән, мынау. Ей, мынау. Ой, мына бағана кім еніп кетті ғой? Очкарикқа. Мынаны киіп көрдім. Мынаны да киіп көрдім. Мынаны да киіп көрдім. Ой, мынау Херобрин. Мынаны ше, мынаны киген жоқ. Мынау әдемі. Мынау да әдемі екен, достар. Сіздерге осы модты жазуға кеңес беремін. Ал өткізбесеңіздер, ой, бля. Мынау ше, көп дейді. Ал енді Сіздер ше, мынаған дейін істеген ғой, қарасаңдаршы. Ой, тұршы, мынаған шейін істеген ғой. Текстур пагын қарасаң, а, мынаның өзі әдемі болып тұр ғой. Жарайды, ал бүгінгі менің осы обзорым жетеді деген ойдамын. Келесі видеода көрісеміз. Давай, бәріне.